Шығыс Қазақстан өнер мұражайында ұлы женістің 70 жылдығына орай үйімдастырылған «Суретші майдангерлер, соғыш және бейбітшілік» атты көрме одан әр жалғасуда. Екінші дүниежүзілік соғысты бастан өткізгендер айрықша болады. Олар жеңімпаз ұрпақтар, олар батырлар. Бұл отан үшін жанын құрбандыққа қиғандардың арқасында жеткен жеңісіміз. Соғыстан кейін кешегі жауынгерлер мен офицерлер ұрыс алаңында қаза тапқан майдандастарының ерлігін мәңгі есте қалдыру мақсатында және бейбітшілікте өмір сүрудің қандай бақыт екенін жеткізу үшін сурет өнеріне мойын бұрады. Көрмеге қойылған туындылардың бүгінгі ұрпаққа айтары көп, мағынасы зор. Құрметті Алматы тұрғындары мен қонақтары, сіздерді Орталық Азиядағы бірегей музейлердің қатарына жататын Қазақстан Республикасы Орталық мемлекеттік мұражайы шақырады. Келушілер 7 бөлімнен тұратын музейдің құнды экспонаттары мен палеонтология және археология, дәстүрлі қазақ мәдениетінің тұрмысы мен шаруашылығы, Ұлы Отан соғысы жылдарына арналған естелік заттарымен жақынырақ таныса алады. Музейге келіп рухани тұрғыдан байыңыз, келем деушілерге есік әрқашан ашық. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейі тек Қазақстандағы ғана емес, Орта Азия аймағындағы ең ірі және көне музейлердің бірі. Қазіргі таңда музейде 7 тұрақты зал жұмыс істейді. Құрметті келушілер, барлықтарыңызды орталық музейге келіп, өз тарихымызбен танысуға шақырамыз. Артишок театрында Агота Кристофтың романы негізімен қойылған «Қалың дәптер» туындысының тұсаукесері өтеді. «Қалың дәптер» 20-шы ғасырдағы ең қатал кітап атағына үміткер. Оқиға неміс жауынгерлері жаулап алған қалада әжелерінің қолында қалған егіз бауырлар жайында. Екеуіне жаңа тәртіпке бейімделуге тура келеді. Соңында үлкендер әлемдегі рақымсыздыққа төтеп беру үшін қатыгез адамға айналу қажет деп шешеді. Осылайша олар айналада болып жатқан оқиғаларды баяндайтын күнделік арнайды. Қарағанды облыстық тарихи-өлкетану музейі қала тұрғындары мен қонақтарын күтеді. 1932 жылы ашылып, 1938 жылы облыстық өлкетану мұражай дәрежесіне ие болған мәдени орын 14 залдан тұрады. Кіріспе залының экспозициясынан тәуелсіздікке қол жеткізген жылдардан бүгінгі дейінгі оқиғалармен таныс бола аласыздар. Сондай-ақ, осы жерге орнатылған үлкен картадан облыс аумағы, халқы жөнінен жалпы мағлұмат алуға болады. Мұражайдың бір ерекшелігі мұнда 60 орындық акт залы, Dolby Digital тарихи кино залы мен «Бабалар бейнелер» атты компьютерлік анимация бөлмесі бар. Жаңадан ашылған бұл залда профессор Герасимовтың әдістемесі бойынша бас сүйектің пішінін қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Компьютерлік анимацияның көмегімен мүсінделген ежелгі адамдар сол уақыттағы тарихи оқиғалардан, діни түсініктерден, өз тайпасының мінез ерекшеліктерінен, мәдениетінен хабар береді. Ал Қазақстанның ежелгі тайпаларының қару-жарақтары, тұрмыстық құралдары мен әшекей заттары және қыштан жасалған құнды ыдыстары сізге ұнары сөзсіз. Келем деушілерге есік әрқашан ашық. Сәкен Сейфуллиннің өмір жолына арналған Қазақстандағы ең үлкен мұражай Астана тұрғындары мен қала қонақтарының қызығушылығын тудырады. Музей экспозициясы Сәкеннің туған жеріне қатысты материалдардан бастау алып, ақынның ақтық демі таусылған күнге дейінгі құжаттарды қамтиды. Мұражайдың 8 залына Сейфуллиннің фотоқұжаттары мен мұрағат материалдарының фото және ксера көшірмелері, тұтынған заттары жинақталған. Ал оның кітаптары ақын Сәкен жайлы және өткен 100 жылдықтың 20-30 жылдарындағы Ақмола өмір жайлы мол мәлімет береді. Мұражайдағы жәдігерлер арасынан ақын музасы Нина Мокина мен Сәкеннің анасының суретін, сүйікті кітаптарын көруге болады. Жалпы музейде 6000-ға жуық материал жинақталған. Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің мұражайында Қазақ хандығы, Ұлы даланың ұлы бейнелер атты бейнелеу және қолданбалы өнер туындыларының көрмесі өтіп жатыр. Мұнда тұңғыш рет қазақ қоғамының тарихи және мәдени мұраларының бірнеше мұражайлық топтамасы ұсынылып отыр. Танымал қазақстандық суретші, сәулетші, зергерлер мен жәдігерді қайта қалпына келтірушілердің еңбектері Қазақ хандығы тарихын жаңғыртқан. Қазақ хандығы мен мұраларын толық зерттеу тек ел тәуелсіздігін алғаннан кейін ғана мүмкін болды. Экспозиция қойылған күмбезді залдың ішіне азаттық демі сіңіп, Қазақстан халқының бірлігі мен ұлы тұлғалардан мирас боп қалған жәдігерлер рухы асқақтап тұрғандай.